Ақмола облысындағы екі ауылдың оқушылары биылда жаңа оқу жылын орман шаруашылығының кеңсесінде бастады. Себебі елді мекендегі жалғыз мектеп 4 жыл бұрын апатты деп танылған. Жергілікті билік мәселені уақытша шешіп, білім алушыларды басқа ғимаратқа көшірген. Алайда арада жылдар өтсе де оқушылар әлі күнге дейін тар кеңседе сабақ оқуға мәжбүр. Тілшілер де бұл мәселені бірнеше рет көтерген. Деген ауыл балаларына биыл берілуі тиіс болған жаңа мектептің құрылысы әлі аяқталар емес. Қазір бұл мектепте 60-қа жуық оқушы білім алады. Көрші Қарағай ауылынан қатынап оқитындар да бар. Кеңсе ретінде салынған ғимаратта асхана мен спорт залының жоқтығы былай тұрсын, балалар аядай ғана тар бөлмеде сабақ оқу отыр. Парта мен тақтаның арасы бір адым. Бөлме жетіспегендіктен пәндік зертханалық жұмыстар да талапқа сай жүргізілмейді. Біздің балалардың не оқитын жері жоқ, нормальный. Не ойнайтын жері жоқ. Мектеп салынып жатыр, но не. Бірай салынады, бірай салынбайды, осылай. Апатты деп танылған мектеп 1989 жылы бой көтерген. Білім ошағы ылғалды жерге түскен. Іргетасының ұзаққа шыдамауының себебі де сол дейді тұрғындар. Бірнеше жыл бұрын жергілікті билік ғимаратты тендер арқылы жеке кәсіпкерге сатып жіберген. Енді ол оны бұзудан бас тартып, аудан әкімдігімен соттасып жатыр. Құлағалы тұрған үш қабатты бұл ғимаратта ауыл балалары 34 жыл бойы білім алған. Қазір оның іргетасы шөгіп, қабырғалары жарылып кеткен. Сондықтан білім ошағы осыдан 4 жыл бұрын апатты деп танылған. Қазір ауылда бірде-бір әлеуметтік нысан жоқ. Мәдени-спорттық шаралар өткізілмейді. Тіпті ойын алаңы да салынбаған. Балалар жолда ойнайды. Машинаның қасында ойнайды. Ертең мына зданияның қасына да келеді. Зданиян қасында мына площадкасы жуырда 3-4 күн болды сынды. Сол ертең бір бала мертік болса, кім оған жауап береді? Ауылға жаңа мектеп салынады дегенде бөркін аспанға атқан ел жұрттың қуанышы бір жыл өткенде су сепкендей басылды. Өйткені білім ордасының құрылысы жаз бойы тоқтап қалған. Нысан жоспар бойынша биыл пайдалануға берілуі тиіс еді. Алайда құрылыс материалдары қымбаттап, жұмыс тұралап қалған көрінеді. Негізі балаларды сол Макинск қаласындағы типтік мектепке оқытуға мүмкіншілік бар, бірақ та сол ауылдың тұрғындары өздері қарсы болып, балаларды сол биылғы жылда орман шаруашылығының ғимаратында биылғы жылы өздерінің оқу процестерін жалғастыруда. Биыл пайдалануға берілуі тиіс болған мектептің әлі шатыры да жоқ. Екінші қабаты енді салынып жатыр. Дегенмен жергілікті билік құрылыс келер жылы толығымен аяқталады деп сендіріп отыр. Мұсындық Наурызбаева, Данияр Жұмағұлов, Темірлан Сәлімов, Көкше ақпарат.